жүз алпыс та жүз қою ба қою болғаннан сөйтеді, 150-ден көтеріліп кетеді. Бүткіл ненің бәрін өткізіңіз дейді да. Өткізе берейін ба? Иә, өткізем, конечно, ештеңесі жоқ. Олар таң қалатын шығар панель. Мынау енді герудиндер да, бұлар өздерінің лечебный герудиндерін жібереді. Бұл лечебный герудиндер бір апта, бір жарым апта адам тұла бойына жүреді да, жақсара бастайды. Енді ол сізге докторлар не береді? От давления таблетка береді. Сондай. Иә, одан басқа ештеңе де бермейді. Соны ішіңіз дейді, ішпесеңіз болмайды дейді, өйтіп қаласыз, бүйтіп қаласыз деп. Енді ертең қан тапсырсам таң қалатын шығар. Иә, қалайша деп па? Не болып кетті өзі? Кеше басқа едіңіз ғой деп. Иә. Ой, бұлар деген керемет, қазір жұмыс істеп жатыр. Болғаннан кейін сізге жіберемін мен мынау несін видеосы. Өте тамаша прямо. Келді де мынау тұрғанда до того жұмыс жасап жатырмын нервіңіздегі. Бұлар деген ана қою қандарды қазір алады ғой, байғұс сөйтіп топ топ етіп түседі содан кейін. Керемет, мына маңдайыңыздағылар да жұмыс істеп прямо күшті нетіп жатыр. Мынаның түрі өзгеріп кетті уже. Себебі ана қай жерде проблема күшті да, жасыл сияқты болып точкалары бар болып кетті. Қара пиявкаларды өзгерді. Мынау да мына жердегіңіз өзгеріп жатыр үш түрі. Қара пиявкалар андай біртүрлі паласадай болып. Менде бір келіншек болды, тоже Шымкенттікі, ауырып басын көтере алмай жатады, төрт баласы бар. Сосын ана кореяға жазылып қойдым уже, бір айдам дей ма, бір жарым айда кореяға барамын дейді. Сосын мен айттым, сен пиявкадан кейін кореяға барудың да қажеті жоқ дедім. Күйеуі жақсы постта істейді. Сосын енді жазылып қойған ғой, енді барамын деп. Соныменен барған ғой кореяға. Сосын айтты, у вас ничего такого нету деп. Сосын күйеуі айтады, жай барып келгісі келді бұл кореяға. Мен айттым, енді ол пиявканы осылай қойсам, басының анау шашының арасына кіріп кетіп барып, бір жерге тұрып та анау пиявка жасыл болып кетті ғой, жап жасыл. Сосын мына жерде, сосын басында киста болған ол келіншектің. Кистасы бір рет пиявка қойғанда уже жоқ қой киста. Барып просто тексеріліп ақша құртып келді ғой. Сол жаққа барғанда миллионнан көп кетеді ғой енді ол жерге барып келу үшін. Мен айттым, саған кореяның қажеті жоқ. Ал маған төлегенде қиналып кетеді ғой. Мен айттым, таксиін төлейсің. Туда и обратно мен саған түнгі сағат 12-ге дейін отырдым. Кешкі 7-де барамын. Пока оны салып болып неткенше. Соған қиналады ғой, мен кейде өзім айтам да, Шымкент десе өзімізге тиеді ғой десетін. Мен соны ағайым да сөйтіп айтты ғой, аршалы дегеннен келіп, ойпырмай басым ясность появляется осылай. Оның басына жетеуі ма, сегізі ма жабысты ғой. Сонда айтады ғой, басымда ясность появляется уже деп. Прямо жатқан кезде ма? Осылай алып жатқанда уже ол сезе бастады да, кәдімгі қап қара қара қою қан түсті ғой. Бұл жас келгеннен кейін шыға береді деген ғой. Иә, нешедесіз қазір? 54. Мен 61-ден уже 62-ге кеттім. Иә, менде қойып тұрмасам болмайды. Аяғыма қоямын, қолдарыма қоямын өзім, қолым жететін жерлерге. Кәдімгідей жеңілденіп қаласың ғой.